Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен тағы Чико KZ. Мен бүгін мобтар рубрикасы деген жаңа бөлім бастадым. Выживание өмірін енді бітті, осымен түсірмейтін боламын енді выживаниедан. Енді бүгін модтар рубрикасы дегенді бастайтын боламыз. Міне, бірінші біздің мод, екі мод жасадым, ал қазір көрсетеміз. Ал күте тұрыңыздар. Достар, видеоны жалғастырамыз. Міне, бірінші үй, мына ұқсаған, және мен ұшып тұрғанда көшіргем, мына ұшып тұрып қапты, кешіресің. Міне, осындай үй негізі әдемі. Мына осылай бір үш этажды, міне, гүлі бар екен, міне, әдемі. Міне, бүйтіп кіреміз, маған қатты ұнады осы. Міне, пеш бар, қол жуғыш, міне, холодильник бар. Мына жерден далаға қарап тамақ ішіп жатыр. Міне, мына жерде астыңғы қабатта бар. Телевизор көріп сөйтіп болады. Мына жерге телевизор қойып қоямыз енді. Мына жерге телевизор қойып қоямыз. Мына туалет. Міне, мына қол жуғыш. Ваннасы жоқ екен, болса да әдемі. Міне, күшті күшті мод. Міне, үстіңгі этажы, міне. Мына төсек, достар, қараңыздар. Мына невидимость төсек. Міне, спать можно только ночью. Ана таңертеңде төсекте. Ұйықтағанда ұйықтай алмайсың ғой. Міне, мынау қонақ адамның бөлмесі, міне, төсегі, осындай, осындай. Міне, ұнады деп ойлаймын. Міне, осындай, достар, және ұшып тұрғанда осылай ұшып кетті. Бүйтіп сатып жасай саламын өзім, достар. Міне, ваннасы, ваннасын суға түсейік. Көрдіңіздер ма? Достар, екінші мод Bedwars. Тема Bedwars. Үстінде үй бар, достар. Ауыл. Кәдімгі ауыл. Міне, мына жерден кіреміз. Мына жерін тесеміз де, ана жерден мына су бүйтіп соғанша бүйтіп түсеміз. Сосын ұқсаған заттарды жинаймыз, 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 достарым. Жинаймыз, жинаймыз. Үстен жоқ қойын, және шықтым барлығын. Кірген жоқпын, өзі солай тұр. Міне, достар, осылай жасауға болады мынамен. Мынамен де жасауға болады. Skywars дей ма, Bedwars дей ма, сол. Міне, осындай, міне, пшеница үстіне төбелеседі ғой. Міне, адамдардікі, міне, көрсетіп жіберейін, ішінде барлығынікі бірдей екен. Ағашпен барады. Міне, ағаштарды сындырып алады да, ана жаққа барады, сосын ақ. Мына жерге негізінде сұмдық қойып қойып, бірақ саған түрлі түсті. Иә, сөйту керек. Сөйту керек, ана жүндерді қойып қойып. Сосын анау күлгін, анау болса немене дегендей. Міне, осындай, достар, екі мод. Ой, мен мына жаққа барақ кетіп қалдым. Мынаның ең басында да бір үйме де қалған мен бізде. Міне, бірінші мод, мына екінші мод, достар, міне. Қайсы ұнады, комментарийға жазып кетеміз. Меніңше, маған екеуі де ұнады. Мынада бірақ үй, ананың ішінде көп үй. Міне, қой айтып жатыр, мына үй ұнады, ана үй де ұнап жатыр дейді. Маған да солай ұнап жатыр. Достар, осы видео ұнаса, неше 15 лайк қосайық, және подписка етіп тастайық. Уже менде 92 подписчик болды. Мен еще мен выживание өмірі шықпайды. Мына және модтар рубрикасы жаңа өмір басталды. Ал, достар, осы видео ұнаса, тағы да 15 лайк 100%, 100 подписчикке жеткізіп тастайық. Ал, достар, сау болыңыздар деп па. Және менің екінші арнам Чико Лайфқа да тіркелейік. Сау болыңыздар.